Алло. Алло, сәлем, Айша. Қалыңыз қалай? Иә. Анализдеріңіз дайын болды. Бәрі жақсы ма? Байымдамаңыз. Мен сізді құттықтаймын, ана боласыз. Не? Айжан. Айжан. Айжан, саған не болды? Тұрш. Айжан, кел, отыр. Айжан, саған не болды? Не болып қалды деймін, Айжан? Айжан. Айжан, естіп тұрсың ба? Естіп тұрмын, талғат қойшы. Саған... Саған оның қатысы жоқ. Не? Айжан, естіп тұр. Жүр, дұрш көмектесейік саған. Жүр. Жүр. Дұрш. Талғат! Қойшы, өтінем, қалдыршы мені, жайыма. Айжан, қандай тасын сый? Қазір бәрін өздерін көресіндер. Әне, өз де келді. Бақыт? Саламатсыздар ма? Амансың ба, балам? Татьяна, сізге. Рахмет. Келгенің қандай жақсы болды. Отыр. Кел. Турлет, балам. Ақылдым сол. Бақытты ертерек шақыруым керек еді. Бізге соншама көп жақсылық жасадың. Мариямның құтқарушысы келген кезде дастарханды дұрыстап дайындар едік қой? Иә. Әдей айтқан жоқпын кім келетінін. Бәрі қарапайым болсын дегенім ғой. Бақыт, біз сен туралы ештеме білмейді екенбіз. Өзің туралы айтып берші. Осы ауылға жақында ғана келдің ғой. Отбасың қайда? Олар мен неге бірге тұрмайсың? Мам, сонша сұрақты бірден жаудыртқаның не? Бақыт оның бәрін тізбектеп айтуға келген жоқ қой, солай емес пе? Ешін етпес бәрі жақсы. Мен отбасым қайтыс болғаннан кейін қаладан кетіп қалдым. Ол жақта қалғым келген жоқ. Кешірші, балам. Мен білген жоқпын. Бәрі жақсы. Қазір бәрі орнында. Уақыт емші дегендей. Ал, Бақыт, сен қай қаладамсың? Меніңше, Бақыт біздің үйге мүлде басқа нәрсе айтуға келді. Мен Мадина Алматыданмын. Айжан да сол жақта оқиды. Иә? Айжан да Алматыда оқиды. Қызыл дипломмен бітірді. Аружан саған айтқан шығар ол туралы. Иә, Бақыт, үйрене бер. Біздің үйде әңгіменің бәрі тірелп келіп Айжанға түседі. Ең ақылды кім? Айжан. Ең сұлуымыз да Айжан. Енді Аружан шын болғаннан кейін айтамыз ғой. Негізі біздің Аружан да осы жылы Алматыға қалаға оқуға түсетін екен. Қыстырылмай отыр. Айнып қалды ғой. Бірде бе, бірде түй қиын адам өзі. Мүмкін Аружанның басқа жоспарлары пайда болған шығар. Айтпақшы, сен Айжанды танисың ғой. Айша да қалаға барады екен. Жақсы жігіт табылса ғой қалады. Енді Айшаның мұнда не қатысы бар? Қашан кетейін жатыр ол, білмейсіз ба? Бүгін ғой деймін. Бүгін? Тәте, мен жүре берейін, басқа шаруларым бар еді. Ұмытып кетіппін ғой, ренжімесеңіз. Бақыт? Біздің үй ұнамай қалды ма саған? Жоқ, тәте, ұнады, бәрі жақсы. Шаруаларым бар шын менде. Бару керек. Бақыт келгенің қазір. Отырсаңшы? Сосын сөйлесеміз, Аружан. Сау болыңыздар. Сау бол, балам. Не? Айша туралы дәл қазір сөйлесуіміз керек па? Көрем сендерді. Бұны қалай түсінеге болады, Арма? Кешір. Ештен етпес. Мен түсінем сен. Әлде оны сүйесің. Мен Айжанды ұмытам ба деп ойлағам. Саған
ұсыныш жасағанымды солай. Қандай ұсыныс? Екеуміз бірге тұрайық деп. Бір-бірімізді баяғдан танимыз. Сен мені өмірі қолдап жүресің. Екеуміз бірге тұрсақ, мен Айжанды ұмытып кетемін деп ойладым. Енді бірден өзгерді ме? Өзің көріп тұрсың ғой. Бұл менің саған жасаған әділетсіздігім болар еді. Саған әлі уақыт керек, Арман. Ал мен сені күтуге дайынмын. Бақыт! Бақыт! Мұныңды қолай түсінуге болады. Кетіп қалған не? Кешірші. Сен менің үйіме келіп, күліп кетуге келдің ба? Жоқ, елге масқаралайын дедің ба? Мен қолымнан келмейді, Аружан. Кешір мені, екеміз жай дос болып қалайық. Арамызда болған әңгімеден кейін ба? Бұлай бола қоймас. Жоқ дедің ба, жоқ! Айжан? Бәрі жақсы болады. Бәрі орындалады. Бір өстеті. Ештеңені жақсы болмайды. Ештеңені орындалмайды. Қайта, сенің ана болатының керемет емес бе? Сен болсаң жылап отырсың. Ол деген бақыт қой, Айжан. Рустеті, сіз оны қайдан білесіз? Кешегі сен барған дәргер менің құрғым екенін ұмытып қалдың ба? Ол маған айтқысы келген жоқ, бірақ мен саған алаңдап бәрін де біліп алдым, қысым. Енді мен не істейм, Рустеті? Не істеген не істі? Әуелі балаңның әкесімен татуласу жағын ойла. Рустеті, мен олмен сөйлеспейм. Мен олмен сөйлеспейм. Олар мен әдейі қабат бол, арманға еленіп алғысы келеді деп ойлайды. Бірақ мен оны қаламайым. Ай, Айжан, сен ренішің демес. Ең бірінші ішіндегі баланың жағдайын ойлануың керек. Сен шындықты арманға айт. Солай. Арман балам, келдің бе? О, талғамың да шек жоқ. Әке, мен жанына осыны жасайлма. Алдымда Айжан тұрған секілді. Балам, сен өзің өзің қинама. Айжанмен сөйлес, ең дұрысы сол. Айжанның басқа жігіті бар қазір. Мен оған сенбеймін, Айжан сені сүйеді. Сен оны жігітімен тұрған өз көзіңмен көрдің? Жоқ, көрген жоқ, әке. Онда Айжанды тап, бар шындықты өз айтып берсін. Ашым болсыншы. Балам, бірінші сөйлес, анық қанын біліп ал. Сөнің көйін бар, бір шешімге келесің. Дұрыс айтасын, әке. Аша. Қайттың келдің ба? Сені қалаға кетіп бара жатыр деп естідім. Иә. Енді бұл жерде қалғың келмейді. Неше? Сен? Ал сен өз таңдауыңды жасадың, Бақыт. Кетпеші, Айша. Бақыт, мен өз шешімімді қабылдадым. Болды. Айша, білем, сен ренжілісің. Мен саған ренжілімін ба? Yeah.
жүрегімді жаралатын. Енді келші болма. Еш нәрсені де өзгерте алмайсың. Сен Аружанмен біргесің. Ал мен сені ұмытам. Болды. Айша, мен бәрін орнына келтірем. Қалаға артыңнан барып тауып алам сен, Айша. Біз бәрібір бірге боламыз. Өде берем. Бақыт, егер де сен шыны мен солай ойласаң, онда сен Аружанды білмейсің. Сен оны мүлде білмейсің. Аружан өз дегеніне жетпей, тынышталмайды. Мазалама мені. Болды. Уақыт бәрін көрсет, Айша. Жан. Шырвуля. Қайда жүрсің, Аталғат? Айжан. Алло, Жан, Талғат сен қасыңды ма? Зарина, сенің есің дұрыс па? Қайдағы Талғат? Өтірік айтпай, Жан. Шыныңды айт. Жоқ ол. Қайда екен білмеймін мен. Зарина, болды мені жайыма қалдыршы, өтінем. Онсыз да менің шаруаларым жетіп жатыр. Айжан! Қызық қой мына қыз. Немене шығып біте береді? Айжан, қайда жиналып жатсың? Дұрыс тәте, екі сағаттан соң Арманмен кездесуге барам. Мына шашымды жөндей алмай отырмын. Кел, мен көмектесейін. Кездескенде ең бірінші қызым сабырлы бол. Ренішімнің бәрін айтудың қажеті жоқ. Асықпа. Айтпесе, кездесулеріңнің бәрі ұрысқа айналып кетеді. Түсіндің бе? Ұрыс тәте, мен ұрысқым келіп тұрған жоқ. Жай ғана білгім, түсінгім келіп тұр. Дұрыс айтасың. Сенің ең бірінші ойлайтының ішіндегі балам. Басқасының бәрі уақытша. Айжан,
Меніңше, Арман жаман жігіт емес. Рүстетсе, сіз неге олай ойлайсыз? Ол мені ренжітті ғой. Себебі екеуіңді асыра сілтеп жібергенсіңдер. Екеуіңнің біреуің тез арада ақылға келмесеңдер, осылай ұрсып жүре бересіңдер. Байқа. Рүстетсе, ақылыңызға рахмет үлкеніңізге. Мен бар ғой сізді сондай жақсы көрем. Мен де жақсы көрем сені, қызым ау. Мам, жұмысқа шықтың ба? Жоқ, Айжанмен кездесуге барадырым. Айжанмен кездесе? Мынауың дұрыс болам. Сендердің реніштерің түсініспеушіліктен болған деп ойлаймын. Анамның алқасы онда қайдан жүр, не деп түсіндірер екен? Маңыздысы ол емес. Егер алқадан бассаң түк шықпайды, тағда ренісі ұрсып қайтасыңдар. Одан да әкеңдің да. Сен... А, күл сыйла. Жақсы екен. Мариям, не деген екемсізсің сен? Аружан, қой шырса бермей. Сенің кесірінен тамақ жамай. Не болды айқайлап, өзім ол жинай салам ғой? Ана көлікші, кім жуады? Мен жуам. Жу. Мариямды да ренжіттім. Қыздар, мен ұрсыса бермей, кеше Бақыттың неге келгенін айтшы? Бақыт маған тұрмысқа шығуға ұсыныс жасады. Не? Енді тойға дайындалуларың керек. Болғаны болғаны. Онда Бақыт бізге ештеңе айтпады ғой. Енді қызықсыңдар. Өздерің іштеңке айтқызған жоқсыңдар. Қайдағы жоқ сұрақтарды қойып, миын ашытып жүрсіңдер ғой. Түк түсінсем бұйырмасын. Сен түсіндің бе? Мам, ол біздің Аружан ғой. Ойнап тұрсың ғой, ә? Шын айтам деймін. Бір-біріміз түсіеміз ғой. Той болады ертең. Қойшы, Аружан, кеше бір-біріңді сүйетін адамдарға мүлдем ұқсаған жоқсыңдар бар ғой. Сен немнеге араласа бересің? Шынмен, қызым, Бақытқа Шығжанға ұқсамайды. Сен де? Қысқасы білмеймін. Той болатын мен сендерге айттым. Аржанда махаббат сақалатты өзім шеш болам. Ештеме түсінсен бұйырмасын. Қайырлы күн. Бәрі дұрыс па? Мені шақырдыңыз ба? Сәлеметсіз ба, Жанна? Я, шақырдым. Бәрі дұрыс. Келіңіз, отырыңыз. Олай болса, менен қандай көмек керек? Я, көмек керек. Маған сізден, сіздің телефон номеріңіз керек болып тұр. Не үшін? Шынды айтсам, Жанна, мен бұл мейрамханаға жарты жыл бойы келіп жүрмін. Білесіз бе неге? Неге? Тек қана сіз үшін. Рахмет. Сонымен мен бүгін қалайда сізбен танысуға бел болдым. Негізі мен ешкімге телефон нөмірімді бермейм. Бірақ тұрақты клиент болсаңыз, неге бермеске? Керемет. Рахмет. Олай болса, айбетпеңіз, мен жұмысымды жалғастырам. Жарайды, мен сізбен міндетті түрде хабарласам. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Бұны қалай түсінуге болады? Жеке өмірімді қолға алайын деп едім. Не болды? Қызғанып тұрсың ба? Жоқ.
кеше ғана мен күтуге дайын тұр едің ғой. Қызық екен. Демек, ойымнан қайттым. Талғат, қайда жүрсің? Мен сен де бүкіл жерге хабарлап шықтым ғой. Сен мұнда не істеп жүрсің? Не істеп жүрсің деген несі? Мен саған кеше бәрін түсіндірген жоқпын ба? Бәрі бітті, Зарина. Талғат, тоқташ. Не істеп жатсың? Ауылға кетемін. Талғат, мен өзіммен бірге алып кетші. Сен ұялмайсың ба? Неге менімен бұлай сөйлесесің? Мен саған не істеп қойдым? Бар кінәм сені сүйгенім ба? Зарина, болды! Неге өз өзіңді сұрай бересің осылай? Осының барлығы Айжан үшін, е? Соған қайтып бармақсың ғой? Жоқ! Ол мені көргісі келмейді. Мен жайған ауылға орамда ойланып келем, болды. Әрине көргісі келмейді. Оның намысы бар. Я, бар! Неге содан үйренбейсің? Жігіттерге жабыса бермей. Сондықтан оны жігіттер сыйлайды, жақсы көреді. Ал сенің намысың да, ұятың да жоқ, түсіндің ба? Оңбаған! Аружанның той туралы айтқан сөздері ойымнан шықпай тұр. Ол шын айтты ма? Ой, Аружан ғой ол. Шын болса шын шығар. Одан бәрін күтуге болады. Енді тұрмысқа шығу деген ойын емес қой. Әттең Айжан болғанда ғой. Онымен сөйлесіп... Аружан оны тыңдайтынды. Керісінше ол Айжанмен салыстырсаң жынданады. Айжан дүлгетсе несі бар? Мам, Аружанға ештеңе жақпайды, білесіз ғой? Өзінің бәрінен мұқты күшті екенін дәлелдеу үшін ештеңеден тайынбайды ол. Ал мен мысалы, Айжанға ұқсағым келеді. Сендер ұқсайсыңдар. Бәрі жақсы болады. Бәрің де бақытты боласыңдар. Айжан. Сәлем. Сәлем, ұнасаған. Рахмет. Келгеніңе рахмет. Мен сені келмей қаладыма деп ойладым. Неге? Өткендегі оқиғадан кейін алқамен болған. Мен ұры деп ойлағаныңнан кейін ба? Айжан, мен не ойлауым керек? Өзің айтшы. Маған сенуің керек еді. Енді ол сен сөңкіңнен түсті. Тағы да бастадың ба, Арман? Мені неге сұрамадың сол кезде? Мен саған бәрін айтып берушем ғой. Бір ауыз сөз болса да, сұрауға болатын еді ғой. Мен сені сөйлескім келмейді деп ойладым. Оның үстіне ақшаны алды деп ойладым. Сен мені қалай ғана ақшаны алды деп ойладың? Білмеймін. Тексергім келді. Не дейсің? Сен қазір не дедің? Мені тек сергің келді ма? Бұқым. Басыл. Стома мен. Сен мені ұятқа қалдырдың. Солшы бұрынғы жігітіңе оралдың ба сонда?
білесің ба? Мен бәрін білемін. Талғаттың өзі маған бәрін айтып берді. Онда неге менімен кездесуге келдің? Сенің өз аузыңнан естігім келді мен. Түсінікті. Онда мен босқа келген екен ғой. Мен ақымақ. Мен ақымақ. Бер орнына келеме деп ойладым. Сол үшін бар бұрынғы жігітіңе. Барам. Жолың болсын. Рахмет. Ал енді мен жанымен біргемін. Ол саған қарағанда адал. Арман, соны сен. Сен. Маған сенсіз өмір сұра алама деп ойлайсың ба? Өмір сұра алам сенсіз ақ. Күшті өмір сүрем білдің ба сен? Сен маған енді хабарласушы болма. Маған ешкім керек емес. Жолың болсын. Болады. Алло. Я Әділ Ахметұлы. Жақсы. Я міндетті түрде қазір барам. Сен? Не үшін келдің? Біздің тойымыз болады ма, болмайды ма, бақыт? Жауабын алуға келдім. Аружан, мен сені жақсы көрмеймін, сонда саған бәрібір ма? Бастысы, мен сені жақсы көрем. Менің махаббатым екеумізге де жеткілікті. Айжан, мен сізге жағымыз хабарым бар. Біз сіз жұмыс қалмайтын болдық. Неге? Әділ Ахметұлы, маған қазір өте қатты жұмыс керек болып тұр. Сіз мені білікті маман дедіңіз ғой? Сіздің біліміңізге дым қатынасты емес. Айжан ханым, мен сізге ашып айтайын. Мен сізді бір мұғалімнің орнына алмақшы едім. Ол мұғалім екі реттен ертерек шығайын деп жатыр екен. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Жанна. Мынау саған. Курьер администратордан беріп жіберіпті. Табынушың ба? Білмеймін. Иә. Өзі тұрақты клиентіміз ғой. Оу, жеке өміріңе кіріскен екенсің ғой. Ойбай. Иә? Арманды қызғандырайын деген бұл. Мен басқаша ойласам. Өз айтқанымнан қайта салат деп ойладым. Нұрия, сен мені білмейді екенсің ғой. Білуім білеймін. Бірақ... Әлі де болса ақылың кірсе, деп үміттеніп жүрмін жаңа. Қызым, не болып қалды? Неге жиналып жатсың? Ростете, мен үйге кетем. Не, Арман мен ренжісіп қалдың? Мен ол туралы естігім де келмейді. Мен үйге кетем. Осылай жүргенім де жетер. Ауылға барып тыныш өмір сүрем. Жұмысың үшін?
мен қазір жұмысым жоқ. Жарты ставкаға да алмады. Түсінемін, қызым. Енді саған не айтса да көнбейсің. Шешімін өзің білесің. Бара ғой, жолың болсын. Тек қана менің есігім саған әрқашанда ашық екенін ұмытпа. Бара ғой. Дұрыс, тәте. Сізге рахмет. Жанна, мен сенімен Айжан туралы сөйлесейші деп едім. Кешір, менің уақытым жоқ. Сосын сөйлесейікші. Не болды? Кездесуің бар ма? Иә. Бір жігітпен кездесем. Сау бол. Санжар, осыны қатты бұраш, шыға береді, шыға береді. Шыға берсе, апа ауырып сөмкөріңді үлме. Бұл ондай салмақты көтер алмайды. Санжар. Не? Мен қалаға апарып кеш, ұлымды сағындым. Таяуда ғана барып көрдің ба? Бәлі, мүне кімді айтсаң сол қалай деген. Қалайсың қалай. Қалайсың әке. Вот там сол. Жаңаған әкең айтып жатқан. Иә. Қалаға апарып кеш деп. Ал мен ауылға қайтып келдім. Дұрыс болды қайтып келгенің. Ой, вот там. Қайтып келгені қалай? Енді осында боламын. Ал диплом ше? Ал дипломды кейін алып кетерім. Қаладан шаршап кеттім. Енді қастарыңызда боламын. Дүкеннің жұмысыма айналсам, сағынған жоқсыңдар ма? Сағындым. Жер, киіміңді ауыстыр. Қазір. Ботақанамсы, ботақанам. Осының бәрі Айжан үшін емес пе? Кейін сөйлесерміз әке. Мынандай күн ыстық та. Ой, балам, бер кел. Кел, кел, кел. Не болды, тәте? Мына қыз өзін нашар сезініп тұр. Нашар сезініп тұр? Иә. Анау сумкасын үйіне дейін жеткізіп салшы. Жақсы ма, бәрі анау ма сумкасы? Иә, иә, сол сумкасы. Әрине. Сумкасын алып, қалай болдың? Кішкене жақсы болдың ба? Қалай керек емес, анау сумканы қалай жеткізесің? Жүріңіз, жүріңіз, жеткізсем. Тағы судан ішіп аласың ба? Жоқ, рахмет. Жүріңіз, деймін, жеткізсем. Пойымдамаңыз, бәрі жақсы. Мына бала үйіңе дейін сумканы жеткізіп салады сені. Уайымдама ол жағын. Ұста қолынан ұста. Үйіне дейін жеткізіп сал бірақ. Мынандай күн ыстық та. Мама, сумкаңыз? Міне сумкасы. Жүріңіз. Ой, жаным сол. Мына мата ше. Болмай ма? Бұдан әдемі көйлек шығады. Саған жарасатын сияқты. Тумам! Мен тойыма қолдан тігілген көйлек киімім келмейді. Адам құсап дүкеннен барып сатып алайық та. Қызым, мен олардан да жақсы тігем ғой. Мам, толғалы киіп келе жатыр қой сенің қолдан тіккен көйлектеріңді. Жаңасын барып қарап, таңдап сатып алайық та. Осы сен қиын адамсың, ә? Қазір осы жерде Айжан болса ғой, бүйтіп қырсық бас еді. Сосын Айжаннан бұрын тұрмысқа шығам дегенің қайсасқанын түсінбей тұрмын. Немене Айжан, Айжан деп? Бір мезет соны айтпай қойсаң болмайды ма? Ойласаңшы мені де кішкене. Сен бекер қырсығып тұрсың. Мен тіккенде әдемі көйлекті ешқандай дүкеннен таба алмайсың. Таба алам. Ұнамайдан да. Кимеймін. Әдемісін сатып алам. Күләш әке, амансыз ба? Аман. Айжан! Не болды? Айжан! Айжан? Айжан қатты ауырып тұрған сияқты. Дәрігерге көрсету керек ау. Айжан, не болды? Ауырып қалдың ба?
Бақыт саған дәрігерді шақыру керек дейді. Мам, іштен емес. Шай автобусының ішінде жүрегім ойнып кетті. Ыстықтан шығар. Іштен етпейді. Бәрі жақсы болады. Қазір жатып демаласың. Мә, Айжан, сен сонда бақыт екеміздің үйленетінімізді әлі білмейсің ба? Күшті қой солай ма? Солай ғой. Иә. Көп сөйлегенді ұнатпайды. Енді біздің некемізді ресми түрде жарияладық деп есептей береміз. Бала, мен қуаныштым. Рахмет. Әпке, бірдеңе десеңші енді өзім. Құтты болсын. Мынау саған. Администраторға курьер тастап кетіпті ма? Жоқ, мен өзім саған сатып алдым. Мәссаған. Тыныштық па? Не болып қалды? Сенен кешірім сұрайын деймін. Соңғы кездері саған көңіл аудармай кеттім. Жарайды, кешірем. Ондай болса, бүгін кешке сізді мейрамханаға шақырсам қалай қарайсыз? Түсінбедім, бұл кездесу ма? Мүмкін. Жарайды, тек өтінем, басқа жерге барайықшы. Осы мейрамханадан шаршадым. Жарайды. Сәлем атысы бі? Сәлем етсі бі. Талғат қайды? Талғат жоқ, ол ауына кеткен. Мұнан қара. Ақша төлейтін күні кетіп қаған ба? Сіз өзіңіз кім боласыз? Мен осы үйдің иесі боламын. Сен кімсің? Мен Заринам. Талғат қалсаң осы үйде тұра бер деп айтқан. Тұрсаң тұр. Ақшаң бар ма? Кешіресіз. Қазы заттарын жіне. Айжан, тас қараңғыда өзің жалғызсың, не істеп отырсың? Шай ішіп отырмын. Ұйықтай алмай отырмын. Кел отыр, шай іш. Айжан, бақыт қалай? Ұнады ма өзі? Жақсы жігіт. Аржан, ол жақсы жігіт. Бірақ біздің анамыз сен үйленетін туралы айтқан жоқ қой. Енді шешімді өзіміз енді қабылдадық қой. Ол әлі түсініп те үлгерген жоқ. Аружан, сен өткенде ғана қалаға келем, оқиым деп жүрген қой. Бақытты да басқаны да айтқан жоқсың маған. Айжан, сен мен үшін жай ғана қуана алмайсың ба? Жоқ әлде менің сенен бұрын тұрмысқа шығып бара жатқанымды көре алмай жатырсың ба? Аружан, сен айтып тұрсың? Жоқ әрине, мен сен үшін қуанам. Бірақ үйленетін адамдар басқаша болу керек қой, бір-біріне ғашық болу керек. Аружан. Айжан, араласпашы өтінем. Осы мама екеуіңді дым түсінбеймін ғой. Қолдап, қолпаштап жіберудің орнына сынайсыңдар да отырасыңдар. Өзің кіммен сөйлесіп жүрсің? Жіктің бар ма? Жоқ. Айтсайш, арман қалай? Шайш. Өзің біл. Чайын соқ бұғалым ба?
Қайырлы таң, мам. Қайырлы таң, қызым. Қалың қалай? Денсаулығың дұрысталды ма? Мам. Ау. Саған бірдеңе айтайын деп ем. Тыңдап тұрмын. Жағдайым қатты ауырлап кетті. Қиналып кеттім. Не болды? Айтсаң шенді? Жоқ, ондай аса іштен емес. Жай қалада жұмыс табылмағасын, ауылға сол үшін қайтадан келдім. Іштен етпейді қысын. Қаласаң ауылдар алып шығайық. Ауылға мұғалімдер керек шығар. Әрине. Көмектесейін ба? Жоқ, рахмет. Бітіп қалдым. Сен одан да дүкенге барды, қант алып кел. Жарайды. Әке? Оу. Көфе ішес па? Жарайды. Әке маған. Балам, сен түннің бір ортасына келдің ау дейм. Естіп қалдым. Сен де бәрі дұрыс ба? Түнде Жанна мен клубта болдым. Жақсы қыдырдық. Ақыр шешім қабылдаған екесің ғой. Енді өмір бұл Айжанды ойлап қиналам ба? Не де болса осындай шешім қабылдағаны дұрыс деп ойлап? Балам, сен жүрегіңнің сезімін тыңдамадың. Кейін өкініп жүрмесің болды ғой айтар. Өкінбейм әке. Бақыт. Маған солай көрінді ма, жоқ сен менен қашып жүрсің ба? Сенен қашып құтылу мүмкін ба, Аружан? Тойдың мәселесін талқылауымыз керек. Жарайды, талқыласақ талқылайық. Үйдегілерде ақша аз, сондықтан тойымыз қарапайым болады. Әттең ақша болғанда ғой. Тойымыз әдемі болып өтетін еді. Бақыт, сен осы қандай той болғанын қалайсың? Шынды айтса, маған бәрібір. Қалай бәрібір? Екеміз үйленеміз, ең басы сол емес ба? Мен енді әдемі кинодағыдай той болғанын армандадым ғой. Аружан, саған маман ол жай арман, арманның бәрі орындалмайды, кинодағыдай той болмайды деп айтқан жоқ па? Сәлем. Сәлем. Сонымен бүгін қайда барамыз? Білмеймін. Жылдамысың ғой сен өзің. Тағы да кездесу ма? Иә. Кеше кездесуіміз керемет өтті. Иә. Сонымен қайда барамыз? Клубқа барамыз ба? Әлде мейрамханаға барамыз ба? Болмаса саябақта серуендеп қайтайық. Маған бәрібір, Армен. Тек сенмен бірге болсам болғаны. Амансыз ба, тете? Не үшін келдім? Айша үйде жоқ. Айша қалаға кеткен. Білем, мен онымен сөйлесейін деп едім, бірақ телефонын алмат. Қалада оны қайдан табуға болады, айтып жібересіз ба? Маған өте маңызды. Айжан.
Сен ауылға қайтып келдің бе? Иә. Yeah. Сөйлесейкші. Мен қазір. Айжан, бәрін басынан бастайық, шешіне орнағады. Білем, сен мен жақсы көрмейсің, бірақ мен сен сүйем. Талғат, мен сен қалайтындай пәгімеспін. Саған мен емес, саған қыз керек. Айжан, сен осындай сөзді есту қандай ауыр екен білесің бі? Баршынды осы. Талғат, мен ғашық болдым. Мағанды оңай емес. Түсінем. Сондықтан бәрін басынан бастық шешіне болмағанды. Тек бір мүмкіндік берші болды. Ол мүмкін емес. Неге? Талғат. Неге, Айжан? Мен... Мен жүктімін. Не? Я, менің аяғым ауыр. Қабылдың өлкөрші. Неге олай істедің айтшы? Кешірші. Омыншы мені. Солай болған дұрыс болады бәрімізге.